76 жастағы әже ауласындағы тереңдігі 4 метр құдыққа құлап кетті. Абырой болғанда ол дін аман. Оқиға таңғы сағат 7-лер шамасында Қазалы ауданы Әйтеке би кентінде болған. Кент тұрғыны ауыз суға арналған құдыққа сат арқылы түсіп, ондағы су сорғысын алуға әрекет еткен. Сол кезде ағаш саты сынып кетіп, әже құдыққа құлаған. Оқиға орнына нөмірі 9-шы өрт сөндіру бөлімінің қызметкерлері жетіп, әжейді арқанның көмегімен құдықтан алып шықты. Қазір ол дәрігерлер бақылауына алынған.